Қазір біз 6-шы А сынып оқушыларымен менің қай қасиетім ұнайды және қай қасиетім ұнамайды деп сұрап көреміз, иә? Жалпы ойынның аты солай, иә? Ал кеттік, тек шындықты айтамыз, иә? Келе ғой сезім. Менің қай қасиетім ұнайды? Сіздің маған күліп жүргеніңіз ұнайды. Қай қасиетім ұнамайды? Ұрысқаныңыз. Ұрысқаным, ұрыспай жүрейін ба? Сенің маған тәртіп сақтап отырғаның ұнайды. Кей кезде сабақ дайындамай келгенің ұнамай қалады. Маған апайдың күліп жүргені ұнамайды. Ал, ұнамайтыны? Ұнамайтын жоқ. Ұнамайтын болмайды ғой, ондай шындарында айтсаңдаршы. Шынымен апай. Ерсайынның маған салмақты болып жүргені, тазалықты сақтап жүретіні ұнайды. Кей кезде ренжіп қалатын ұнамайды. Отырамыз. Апайдың маған стилі мен шашы ұнайды. Ал ұнамайтын жері андай. Ұнамайтын жері жоқ? Иә, жоқ. Айт, енді ойлап қалдым ғой, бір шетін айтсайшы. Сол көп ұрсатын. Ұрсатын ұнамайды. Қазынаның маған барлық жағы ұнайды. Әсіресе формада жүреді, сабақтың бәрін жақсы оқитын ұнайды. Ұнамайтын жағы. Біздің жігіттерге ұрыс береді кейде. Сол ұнамайды. Отыра ғой. Абдрахман. Жалпы тамаша қыз, иә? Абдрахман келе ғой. Күлгенімді. Барлықтарым бірдей болып кетті ғой. Абдрахманның маған сыпайылығы ұнайды. Біреуді мазақтап алып үндемей қарап отыратын ұнамайды. Отыра ғой. Білмейді отырасың ба? Апайдың маған сабақ түсіндіргені ұнайды, ал ұнамайтын жері форма ки деп ұрса береді. Енді не деймін, форма ки. Камиланың маған еркелеген қылықтары ұнайды. Сабақ дайындағаны вообще сөз жоқ. Жақсы. Ал ұнамайтын жағы жігіттерге айқайлап ұрсады. Сол ұнамайды. Апайдың маған талаптығы ұнайды, ұнамайтыны. Не ұнайды? Талап. Талапшылдығы. Біреу ұрысқаны. Ұрысқаны? Қатты қорлық көріп жүрсіңдер-ау дейме барлықтар. Ұрысқаны үндемей тұрғаны бүкіл болғаны. Жанастың маған жаңа тақырып өткен кезде жақсылап, белсенді болып, бәрін біліп отыратыны ұнайды. Қасында бейбарыспен отырып алып күле беретін. Апайды маған ұнайтын кезде шашын жайып, сабақты жақсы түсіндіреді. Шашын жайып келейін ба ертең? Шашын жайып жақсылап, Ұнамайтын, видео түсірмей қалып кеткен кезіміз. Видеоға түсірмей қалып кеткен, сабақ көбейіп кеткен кезде, получается. Мән бермейді. Жақсы, сабаққа да, видеоға да үлгеру керек болды. Самираның маған сән қойлығы ұнайды. Ерекше видеоға түсіріп жүреді, иә? Красавица, әдемілік ұнайды. И не дейді? Сабақты Қыстырылады, апай сөздері. кей кезде есеп шығара алмай қалған ұнамайды. Так, кел. Апайдың сабақ түсіндіргені ұнайды. Ал ұнамайтын жері есепті толық жаз деп ұрса бергені ұнамайды. Есеп толық жазбасақ болмайды ғой сенің. Так, ал бейбарыстың маған барлық жағы ұнайды. Тәртібі, сабағы, жүріс-тұрысы, киінгені неге күлеміз? Бірақ жанаспен отырып алып күле бергені ұнамайды. Мазақтаған да ұнамайды. Маған апайдың еріндігі ұнайды, сабақ өткені ұнайды, ал ұнамайтын жоқ. Ұнамайтын жоқ па, точно? Ұрысқаның да ұнай ма сонда саған? Айтамыз. Маған аярудың шыншылдығы ұнайды, сыпайы сөйлегені ұнайды. Аяру, сен ешкіммен ұрыспайсың, иә?
ұнамайтын жерін таппай жатырмын ғой. Балдармен ұрсасың ба, ұрыспайсың ба? Балдармен ұрса ма? Формасы бар. Аярудың маған бантик тақпағаны ұнамайды. Отырамыз. Азамат келсей, жігіттер. Апайдың маған барлық жері ұнайды. Ұнамайтын жері андай форма кимей Айнаш апай кіріп кетті десең сенбейді. Душыдан кейін өлгенмей қалдым десе сенбеймін. Әлі сен тұрған жоқ. Азаматтың маған таза жүргені, сабақты дайындағаны барлығы ұнайды. Бірақ отырып алып барлығын мазақтаған ұнамайды. Менің апайдың бәр жері ұнайды. Ұнайтын жері жоқ. Ұрысқанында ұнай ма сонда? Енді дұрыс па шуласасыз, тыныштан. Молодцы. Нұриланның маған шашы ұнайды, стиль ұнайды. Так, ұнамайтын жағы. Сабақты сұрақ барлығына жалпы айтқан кезде үндемей қарап отырады, ұнамайды. Яғни араласып отыру керек, айтып білгенімізбен бөлісіп, жақсы отыра ғой. Маған жер түсірген ұнайды, ұнамайтын жер ұрса береді. Інжудің маған домбыра тартқаны ұнайды. Продленкада ұйқысырап отыратын ұнамайды. Қосымша сабақта. Келесі. бәріне ұнамайтын жер жоқ. Жоқ па? Ұрысқан ұнай ма сонда сағанда? Барлығына класстың сыныптың бәрін. Ойланып көр. Мүмкін өзгертіп қалам жаман қасиеттерімді айтсаңдар. Аяулымның маған сыпайылығы және форма сақтап жүретіні, сабақ дайындағаны ұнайды. Ұнамайтын жағы. Айқайлап бере ма? Бірден айқайлап беретін ұнамайды. Жақсы. Апай, сіздің ұнамайтын жеріңіз таппайсыз? Сіздің ұнайтын жеріңіз ба? Иә, қасиеті. Сіздің ұнайтын жеріңіз ол сабақты түсінікті түсіндіретіңіз, ал ұнамайтын жеріңіз жоқ. Точно. Ойланып көріңдер, бірақ ұнамайтын жағымды айтсаңдар, мүмкін мен өзгертем ұнайтын жаққа қарай. Жоқ па? Сезімнің маған сабақты жақсы оққаны, форманы үнемі сақтап жүретіні ұнайды. Ұнамайтын жағы. Сабақты жақсы түсінеді, бірақтан айтпайды, ашылып. Жақсы.